Абай аттағы нөмірі 3-ші дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп интернатында ақын елдің ардағы атты айтыскер ақын жазушылар одағының мүшесі Құдайберлі Мырзабектің 60 жылдығына орай оқушылармен кездесу өтті. Құдайберлі Мырзабек 1964 жылы Зеренді ауданына қарасты Ақан ауылында дүниеге келген. Суырып салма ақын талай дүбірлі айтысқа қатысып жарқ етіп көрінді. Ақындарында оқушылармен кездесу барысында басынан кешкен қызықты әңгімелермен бөлісті. Білім ошағындағы өнерпаз балалар ақынның алдында тырнақ алды өз өлеңдерін оқыды. Жану арта, ат мінбей, атам қазақ шарған ба. Тағына түзден ұстап жуасықпай. Өзінің үстемдігін таныған бар. Бұл біздің дарынды шәкірттеріміз үшін өте тәрбие жағынан өте рухани сабақ береді. Мен де сол айтыскер ақынның жолын қуалаушы, айтыскер ақын оқушымын. Бұндай отырыстар, бұндай кештер біздің мектепте жиі болып жатыр. Осы отырыстар біздің оқушылардың зейінін болашаққа деген қадамдарын нығайтуға үлкен себеп әкеледі. Айтыс өнеріне өзіндік сара жол салып келген Құдайберлі Мырзабектің өлеңдерін қазір мектеп оқушылары да жатқа оқиды. Шығармашылық кеште ақын арнау айтып, мектеп ұжымына игі тілегін білдірді. Мен осы мектептің қабырғасында білім алғам. Осы мектептің босағасында жүріп, осы газеттің, осы мектептің қабырға газетінде менің тұңғыш балауша өлеңдерім жарияланған. Бүгінгі кездесуде мен балаларға қарап отырып, өзімнің сол балалық шағымды еске алғандай болдым. Жалпы бұл кездесу маған ерекше әсер сыйлады. Өйткені менің өзімнің білім ордам әрқашан ол адамға мектебі ыстық болады. Сол бүгінгі жасалып жатқан құрмет енді менің 60 жасымда мектебімді 60-қа толып атыр екен бұйыл. Сол екі құрдастың бір кездесуі болды. Айта кетейік, ақын алғашқы өлең шумақтарын дәл осы қара шаңырақтың қабырғасында білім алып жүргенде жаза бастаған. Сол кездегі елімізге танымал жазушы ақын ағалардың батасын алып үлкен өмірге қадам басқанын айтты. Ардақты ақынға мектептің 60 жылдық мерейтойына орай өскелең ұрпақтың білім беру ісіне қосқан жеке үлесі және мектепке деген адалдығы үшін мерейтойлық медаль төсбелгісі табысталды. Сабина Жамшитова, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат.